Фукусима 1 атом электр станциясы атындағы сумен жабдықтауға арналған шағын габаритті тазартқыш қондырғылардың бірінде ақау шығып, қондырғы өз жұмысын тоқтатты. Белгілі болғандай, лас су құрамында кальций тым көп мөлшерде болғандықтан, суды радиоактивті бөлшектерден тазарту жүйесі қиындай бастады. Мамандардың болжауынша құрылғының сүзгіші сынған. Алайда лас суды тазартатын басқа тазартқыш қондырғылар жұмыс істеп тұр. Ақпарат көздерінің хабарлауынша мамандар осы жылдың соңына дейін барлық қондырғыларды тексеріп, қажетінше жөндеу жұмыстарын жүргізуі тиіс.